Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, әдеттегідей бүгінгі сәрсенбінің сәтінде ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде шындық пен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісі мен Жандос Хамза, ал біз бүгінгі бағдарламамызда аймағымыздағы табиғи апаттардың алдын алу тақырыбында әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары подполковник Ахметжанов Ақылбек Қосманұлы болады. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, 26-90-77 нөміріне хабарласыңыздар. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Құрметті Ақылбек Қосманұлы, студияға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Жалпы енді өзіңіз де білесіз, көктем мезгілі өңірімізде су тасқынының алдын алу мақсатында қызу күрестің жүргізілетін кезі. Осы орайда бүгінгі таңда біздің аймағымыздағы қазіргі төтенше жағдай қандай? Әңгімені осыдан бастасам. Өздеріңіз білетіндей, бүгінгі таңда облыста ғана емес, республика бойынша да өзекті мәселелердің бірі бұл көктемгі судан тасқынды алдын алу және оны апатсыз өткізу. Ол жаңағы елбасымыздың да жаңа бақылауында тұр. Енді облысқа келетін болатын болсақ, ол осы облысымызда облыс әкімінің де қатаң бақылауында тұрған мәселелердің бірі. Енді осы су тасқына дайындық, енді бұл жыл бойы өтеді десек болады. Ол былтырғы жылдан жазының өзінде біз жаңа жұмыстар, алдын алу жұмыстары басталып кеткен болатын. Біздің облысымызға келетін болатын болсақ, 54 бізде жаңа гидротехникалық құрылыстар бар. Соның жаңағы жетеуі күрделі жөндеуді талап етеді. Жаңа апатты деп санауға болады жаңа жетеуін. Оның барлығы жаңағы біздегі жол картасына түскен. Былтырғы жылы Сырым ауданында Шолаған қаты жаңа гидротехникалық құрылыста күрделі жөндеуді өтті. Басқа жаңағыдай басқалары осы 2017-2020 жылдарғы жаңа жол картасына түсіп, сол жаңағыдай жоспарлы түрде барлығы жаңа күрделі жөндеуден өтетін болады. Және де басқа да егер де мына қаланың ішінен алатын болатын болсақ, мынау бізде Сарытау, Балауса, ПДП-1, 2 жаңағыдай шағын аудандарда көптеген мынау еріген қар суларының дұрыс жүретін жолдары жаңағыдай солар жасалып, жаңағы барлығы бір жүйелі түрге келтірілді. Соның арқасында мына осы қар еріге еріп жатқан кезде соның жаңағыдай оң нәтижесін көріп жатырмыз. Енді біздің тарапымыздан, департамент тарапынан төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша ол ақпан айының басында облыс әкімімен бекітілген жоспар бар. Төтенше жағдайдың су тасқынының алдын алу бойынша барлық басқару органдарына жаңағыдай міндеттерді бөлініп берілген міндеттері бар. Оның үстіне 25-ші наурыз күні облыс әкімі мынау тасқынның алдын алу штабының отырысын өткізіп, сонда жаңағыдай осы облыстың азаматтық қорғау жүйесін жаңағыдай жоғары дайындыққа келтіруге шешім шығарған болатын. Сол 25-ші наурыз күнінде бізде жаңа көптеген мынау қарлар жауып, мынау Қазталов ауданында, Зеленов ауданында кейбір елді мекендерге жол болмай, облыстан біз жаңағыдай қосымша техникалар берілген болатын. Сол жаңа 25-ші наурызда жаңағы шешім қабылданды. Енді өзіңіз білесіз, Ақылбек Қосманұлы, ағымдағы жылы аймағымызда жалпы қыс біразға ұзарып, кейбір аудандарда, көптеген аудандарда қар өте қалың түсті. Осы орайда дәл бүгінгі күні осы қар суынан төнетін қауіп қатер толықтай сейілді деп айта аламыз ба? Сейілді ме? Дәл қазіргі таңда айта алмаймыз. Дегенмен қардың облысымызда едәуір барлық жері кетті деп айтсақ болады. Қазір қалғаны Тасқала ауданы. Тасқала ауданы және мынау Зеленов ауданы, Тасқала ауданы мен шекаралас жерлерде қар бар, бірақ екі күннің ішінде сол қар кететін болатын болса, онда жаңағыдай қар суының жаңағыдай еруіне байланысты жаңағыдай апаттардан
арылдық деп айта аламыз. Ешқандай елді мекендерге қауіп төндірмейді бұл сулар, еріген сулар. Еріген сулар енді қауіп қазіргі таңда төндірген жоқ. Бірен саран жаңағыдай судан жаңағыдай қауіп төнген аймақтар болды. Оның айта келетін болсақ, Орал қаласының өзінде, Тасқала ауданы, Зеленов ауданы, Асан ауылдарында, Мичурин жаңағыдай көптеген қар жаңағыдай еріп, соның жаңағыдай еріген қар суы үйге кіру қауіптері болды, бірақ жаңағыдай жұмылдырылып, күш құралдардың барлығы жұмылдырылып, жаңа уақытымен су жаңа сорылып, немесе басқа жерге тасылып, соң қауіпті жаңағыдай төнген қауіптің бәрін жойдық. Алайда абыроймен аман есен өткердік дейсіз ғой. Не өткердік? Жұмыс әлі жалғасуда бірақ. Қар суы кірген үйлер тіркелді ме? Аймақ бойынша. Аймақ бойынша қар суы тіркелген жоқ. Ешқандай үйге қар суы кірген жоқ. Кірген жоқ. Енді жалпы енді апат айтып келмейді дейміз. Әлі де өзіңіз айтып отырсыз, толық сейілді деп айтуға негіз жоқ деп. Сондықтан да жалпы осы табиғи апаттардың алдын алуға бүгінде төтеншеліктер тас түйін дайын ба? Осы табиғи аймағымызда табиғи апаттардың алдын алу мақсатында қандай жұмыстар жүргізіп жатсыздар нақтырақ? Жаңа айтып өткендей, енді осы тасқын судың алдын алуды былтырғы жылда бастап кеткен болатынбыз. Былтырғы күз айларында барлық су құбырларын өтетін жолдарды жергілікті әкімдіктермен бірлесіп, барлық жаңа тазылау, жаңағыдай тазастау жаңағы бақылауда тұрды. Оның үстіне өздеріңіз білетіндей, бізде желтоқсан қаңтар айларында қардың аз болуына байланысты тоңның қалыңдығы көбірек болды. Басқа жылдармен салыстырғанда тоң биыл көбірек, сондықтан жаңағыдай тоң көп болғандықтан қардың еріген сулары ол жерге сіңбей, көбінесе жаңағыдай өзі жол тауып, жаңағыдай көп қауіп төндірді жаңағыдай. Оның үстіне мынау ақпанның аяғында, наурыз айларында жаңағыдай қар жауды, жаңбыр жауғанда күндері болды, соның бәрі жаңағыдай қауіп төндірді. Ол қосымша, бірақ жаңағыдай оның бәрін жаңағыдай бірлесіп істеген жұмыстарының арқасында көп жаңағыдай қауіптерді жаңағыдай жойдық деп айтуға болады. Ол өте көп деген алдын алу жұмыстары жасалды. Оның бірін айтатын болатын болсақ, мынау қар шығару мәселесі. Қыс бойы жаңа қар көп түскен жоқ, бірақ жаңағыдай айтып өткендей ақпан, наурыз айында барлық жаңағыдай күш құралдар жұмылдырылып, облыстың орталығынан болсын, басқа мынау аудан орталығындағы елді мекендерден көп қар түскен жүрін, көп қарлар шығарылып, соның арқасында, көп қар шығарғанның арқасында, жаңағыдай шығарылғанның арқасында көп жаңағыдай мынау жылыған, күн жылыған кездері жаңағы қардың суы өте көп мөлшерде болған жоқ. Енді өңіріміздегі өзен көлдердің бүгінгі көтерілу деңгейі қандай? Қай өзендердің су тасу қаупі бар? Өзен көлдердің қазіргі жағдайын айтып кететін болатын болсақ, енді бізде ең үлкен көлем мынау жайық өзені қазіргі таңда мынау осы облысымызда мына тайпақ жақтарда қазір мұз жүру басталды. Мұздан одан жоғары келе қазір біздің Орал қаласына келетін болсақ, бұл жерде қазір мұздың жарылып сынуы байқалды. Енді осы сең жүре бастады. Иә, сең жүре бастады. Сең жүре басталды. Жаңа шеттерінен мұздың уже еру, жаңа қазіргі еруі басталды. Шаған өзеніне келетін болсақ, Шағанның да көп жерлерінде жаңадан мұздардан арыла бастады. Жаңа жұмыс жүріп жатыр қазір Шаған өзенінде. Деркөл өзеніне келетін болатын болсақ, Деркөл өзенінде әлі мұз жүріп жатыр. Көп жерлерде мұз тұр десек те болады бізде. Енді биыл жаңағы Деркөл өзенінің мұзының қалыңдығы өте қалың болды. Жаңа біз ол мұздарды наурыз айында кесу бастаған кезде жаңа 70-80 сантиметрге дейін жаңа мұз наурыз айында сондай мұз тұрды. Қазіргі таңда мұздың қалыңдығы 30 ең жоғары жаңа қалыңдығы 30 сантиметр құрап тұр. Енді
сіз қала айналасындағы өзендерді айта өтсіз, одан бөлек өңірімізде жаңағы ашу жаңадамның ашуы сияқты, осындай көктем кезінде бұрқан тасып жаңа көтерілетінде біраз шағын-шағын өзендер бар. Үлкен өзендерде бар, оның ішінде атап айтсақ, қала аузындағы қар өзен, сар өзен атауымен таныс. Үлкен өзен, кіші өзен бар, ол өзендерде қандай жағдай? Енді сар өзендерді айтатын болсақ, мұз қазір көтеріліп жатыр. Қар өзенді айтатын болсақ, мұз қазір шұқырланды. Ол өзендерге жаңағыдай қазір ол да бақылауда. Оның үстіне жаңағы сар өзенге қазір мынау Ресей Федерациясынан да су келіп жатыр. Осы жаңағы Варфоломейский жаңағыдай су қоймасынан қазіргі таңда 35 текше метр секундына 35 текше метр су құйылып жатыр. Сол басқа қазіргі былтыр кеше Быковка деген өзен бойынша бізде дауылды ескерту болған болатын. Оның жаңағы өсу деңгейі қауіпті деңгейге келіп қалды деген бүгінгі таңда ол жаңағыдай сейіліп, қазір ол жаңағы ол деңгейден түсіп бара жатыр. Сондай жаңағыдай дауылды ескерту бізде мынау Деркул өзенінде тасқалада болған жаңағыдай қауіпті деңгейге жақын деген. Онда кеше жаңағыдай 523 сантиметрді құраса кешегі күнді, бүгін қазір 477 сантиметрді құрайды. Әзірге таңда түсті. Яғни халыққа қауіп төндіріп отырған нақтырақ айтқанда, сонда қандай өзендерден қауіп болуы мүмкін? Дәл қазір мынау Деркул өзенінің барлық мұздары толық кетпей, ол қауіпсіз деп айта алмаймыз. Деркулда қазір де жаңа айтып өткендей мұз кесу жұмыстары жүріп жатыр. Жаңа мұз кесілген мұздардың жүрілген жерлерінен біздің мына құтқарушылар әкімдіктермен бәрі бірлесіп жаңа мұздың жаңа кептетілуі мүмкін жерлерде жұмыс істеп жатыр. Ол мұздан тазарту жаңағыдай, мұзды жаңағыдай бақыттап жіберу, сондай жұмыстар жүріп жатыр, кесу жұмыстары да жүріп жатыр әлі. Оның алдында көптеген наурыздың жаңағы басынан бастап кесу жұмыстары жүргізілген болатын. Былтырғымен салыстырғанда, егер де былтыр 2017 жылы біз мұзды 50 мың шаршы метр кесетін болатын болсақ, биыл 230 мың шаршы метр мұзды кестік. Енді осы мұз кесуге байланысты тағы бір сұрақ туып отыр бізде. Жалпы бұған дейін енді су тасқыны апатын алдын алып, апатты сейілту мақсатында бұрын жаңа мұзды жаңа сең жүргізу үшін мұзды жаратын едіңіздер. Ал қазір соңғы кезде осы мұз кесу әдісіне көшіп жатсыздар. Бұның тиімділігі неде? Қиындығы қандай? Енді бұның тиімділігі экономикалық жағынан да, экономикалық жағынан да, экологиялық жағынан да әрине мұз кесу тиімді деп айтуға болады. Тиімді де. Қиындығы бар әрине, бірақ тиімді. Және мұз кесу жұмыстарын алдын ала жаңа жасағандықтан біз жаңа наурыздың басында мұз кесу жұмыстары басталып кетті. Мұны күтіп отырған жоқпыз, қашан күн жылайтын. Бұл күн жылыған осы уақытқа дейін біз көп жаңағы әсіресе мына өзеннің бұрылыстарына, әсіресе мына көпірлердің қасында мұз жиналатын жерлердің барлығынан алдын ала мұздарды кесіп тастаған болатынбыз. Соның арқасында көп жерлерде қазір сол мұз жүріп жатқан жерлерде жаңа кептеліс болады ау деген жерлердің бәрінде бізде мұз жақсы өтіп жатыр. Енді жаруға келетін болатын болсақ, енді мынау өздеріңіз білетіндей осы жаңағыдай шығыс Қазақстан облысын алатын болсақ, Семейде жаңағыдай жарылыстың себебінен қаншама үйлердің жаңағы шынулары жарылып, қаншама жаңағы қосымша шығын келтірді оның өзі. Ол жаңа елді мекендерде жаңа жару жұмыстары, ол жаңа экологиялық жаңағы қаржылай шығын ғана емес, жаңағыдай басқа да жаңағы қалай осалдау тұрған үйлерді құлатып жіберуі мүмкін ондай жару жұмыстары. Енді ол жару жұмыстары бізде жаңағыдай басқа нелер болмай, жаңағыдай оның баламасы болмай, егер де сол ғана қалатын болатын болса жару жұмысы, сонда ғана жару жұмысы жүргіземіз. Оған дейін жаңағыдай басқа қолымыздан келетін жұмыстардың бәрін жасап жатырмыз. Енді Ақылбек Қосманұлы, жаңа өзіңіз айттыңыз, енді апаттың алдын алуға барша құрал жабдықтар, барлық қанша жұмыс күші тартылды және қанша бірлік техника жұмылдырылып отыр.
қандай құрал жабдықтармен қамтылған жасақтар? Енді айтып кететін болатын болсақ, біздің облысымызда 2794 адам, 682 бірлік техника, 88 бірлік жаңа қайық, басқа жүзу құралдары және 151 мотопомпа осы жаңағы су тасқынан дайын күйде тұр деп айтсақ болады. Қазіргі таңда енді есімде болса, 4-ші жаңағыдай осы сәуір күні бізде мынау Орал облыс орталығында ең бір сондай бір жоғары көп не болды. Ол сол күні қарда жақсы ереді, сол күні жаңағыдай жаңбырда жоғын болатын, соның несінен бізде 300-ден астам адам бізге хабарласып, жаңағыдай көмек сұраған, жаңағыдай су сору, басқа да соның өзінде жаңа 1400-дей адам осы облыс бойынша 1400 адам және де 600-ден артық жаңағыдай техника сол неде жаңағыдай қолданылған болатын бір күннің өзінде. Сондықтан жаңағыдай бізге жаңағыдай негізгі техникаларға жаңағы келетін болатын болсақ, ол негізі енді қар шығаратын техника, үлкен инженерлік техника, одан келе жаңа су соратын техникалар, су соратын мотопомпалар, басқа да жаңағыдай сол жаңағыдай қар немесе су шығаратын техникаларға байланысты. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары подполковник Ахметжанов Ақылбек Қосманұлы. Біздің бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы аймағымыздағы табиғи апаттардың алдын алу. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген 26-90-77 нөміріне хабарласыңыздар. Енді Ақылбек Қосманұлы, аймағымыздағы көптеген өзен, өңіріміздегі көптеген өзендердің бастауын Ресей, көршілес Ресей Федерациясынан алатынын жақсы білеміз. Осы орайда көршілес ресейлік әріптестеріңізбен әлсін-әлсін байланыс жасап тұрасыздар ма? Осы табиғи апаттардың алдын алу мақсатында бірлесіп қандай жұмыстар жүргізіп жатырсыздар? Әрине, оның барлығы жаңадай Ресейден келетін болғандықтан өзендер жаңа Ресей Федерациясымен бізде тығыз байланыстамыз. Ол жалғыз мына су тасудың науқанында емес, басқа да нелерде, басқа жағдайларда да біз жаңағыдай бір бірімізбен жаңағыдай ақпарат айналысу жүріп жатады. Қазіргі мынау Ресейден келетін өзендердің деңгейлерін, ол қанша ол жерлерде қанша қар жиналды, қанша бізге келуі мүмкін, бұл жаулардың барлығын Ресей Федерациясы бізге, көршілес біздің облыстарымыз бәрі жіберіп отыр. Ол жіберіп, біз жаңағыдай сол жіберген жаңағыдай болжамдардың арқасында өзімізде де жаңағыдай болжам жасап, алдын ала жаңа әрекет етуге дайындығын, ол жақсы көмегін тигізеді дайындығына. Сондықтан ол көршілес елдермен тығыз байланыстамыз деп айтсақ болады. Біздің тарапымыздан қандай ақпараттар келеді, біз оларға береміз, олар бізге де жаңағыдай ақпарат алмасу, немесе жаңағыдай қауіпті бір жағдай болатын болса, олар жаңа шұғыл түрде бізге хабарлайды. Олмен келісімшарттар, жаңа келісілген құжаттар да бар. Ол жаңа екі елдің елбасы мен президенті де қол қойылған құжаттар бар. Енді елді мекендердің барлығы дерлік осы өзендердің жағасын бойлай қоныстанған. Соның ішінде мына өзендерден келер қауіптердің елді мекендерге тікелей қауіп төндіретіні белгілі. Аймағымызда көптеген, қаламызда көптеген саяжайлар қауымдастықтары бар. Қазір енді мыңдаған халықтың осы саяжайларды мекендеп жатырған қысы жазы өзіңіз де білесіз. Осы орайда саяжай тұрғындармен қандай жұмыстар жүргіздіңіздер? Арнайы ескертулер беріле ме? Наурыз айының басында республикалық командалық штабтық оқу жаттығу жүргізген болатынбыз. Сол оқу жаттығудың барысында көптеген жұмыстар жаңағыдай практикалық дейміз ғой, тәжірибеден түрде біздің тұрғындармен де жүргізілді. Соның ішінде жаңағы бір оқу жаттығудың бір жаңағыдай тақырыбы ол саяжайдағы тұрып жатқан тұрғылықты адамдармен жұмыс жүргізіп, жаңағыдай қауіп төнген кезде қай жерге жиналып, қай жерге оларды шұғыл көшіру, эвакуациялы дейміз, көшіру жұмыстарын қалай жүргізу бойынша түсініктер жүргізген болатынбыз. Оған жалғыз біздің жаңа департаменттің, біздің құтқарушылар ғана емес, Жас Отан партиясының нелері, қызметкерлері,
волонтер дейміз жаңады, өзі ерікті, но өзіміздің студенттер басқада нелер бәрі қосылып, жаңады саяжайларда барлық үйлерді арылап, соларға жаңады ақпараттар таратып, төтенше жағдайлар, оның үстіне су жаңады, су басу жаңады қауіп төнген кезде, сіздер қандай әрекет жасау жаңады парақшаларын, оның үстіне қай жерге келіп жиналу, оның үстіне жаңады қандай техникалар, жаңа автобустардың бәрі сөзіге әкеп, осындай автобусға мінесіздер, осындай жерге барасыздар, жаңады өздеріңізбен немене қандай заттарды алу керек екенін сондай шаралармен барлығына енді тұрып атқан жаңағы елді мекенін тұрып атқан адамдарына сондай жұмыстар жүргізген болды. Одан да басқа енді бұқаралық ақпаратқа нелермен де жұмыс, сіздермен бәріңізбен жұмыс істеп жатырмыз. Ол қай кезде болсын, біз оларға жаңағы ескерту, алдын ала айту жаңағыдай ол жүріп жатыр. Осы бір екі күн төңірегінде жаңа өзіңіз айтқандай Деркөл өзені сең жүрмей әлде қауіпті болып тұр деп өзіңіз айттыңыз ғой. Зеленов ауданы аумағында бір бөгенді су жүріп кеткені туралы ақпарат тарады. Бұл қандай ақпар? Қандай бөген? Енді ол 8 сәуір күні болған жаңағыдай оқиға, ол жаңағыдай өзен Деркөл өзенінің бойында мынау Переметный ауылынан бір 6 шақырым жерде өзі мынау ауыл шаруашылығына қажеттілік болғаннан кейін сол жерде жаңағы өзеннің бойына бөгет орнастырған болатын. Ол бөгеттің жаңағыдай қардың суының жаңа тез еруіне байланысты жаңа су сөзіге көп жиналып жаңа сол 3 жаңағыдай бөгеттің біреуі жаңағыдай ол неге шыдамай жаңағы сол жер жарып су кеткен болатын. Бірақ енді ол кеткен су сол өзеннің бойындағы арнасымен кетті. Ол ешқандай елді мекенге басқа да жерге ол қауіп болған жоқ. Ол қауіпті деп саналмағанда ол жер. Бірақ дегенмен ол жерде де жаңадай жұмыстар жүріп жатыр. Облыстың әкімінің өзінің қойған тапсырмалары бар қазіргі таңда. Ол жерде жаңадай алдында салған мердігерлер қателеспесем 2 жыл жаңадай несі бар. Қайтадан қалпына, қазір ауа райы дұрысталғаннан кейін қайтадан қалпына келтіру керек. Рахмет. Ақылбек Қосманұлы, өзіңіз білесіз, өткен айдың аяғында, өткен айда көршілес Ресей Федерациясының Кемерово облысында үлкен кинотеатр өртеніп, көптеген халық зардап шекті. Осы орайда аймағымызда ойын сауық орталықтары мен кинотеатрлардың өрт қауіпсіздігін тексеру жұмыстары жүргізіліп жатқанын білеміз. Жалпы тексеріс жұмыстары толықтай жүргізіліп болды ма? Қандай олқылықтар мен жаңағыдай кемшіліктерге кездестіңіздер? Енді айтып өткендей өкінішке орай әрине мына көрші мемлекетімізде жаңағыдай қайғылы оқиға болды. Ол қайғылы оқиғадан кейін бізде де ондай жаңа төтенше жағдайлардың болдырмау шарасында жаңағыдай бас прокуратураның 29 наурыздағы нұсқауы бар. Сол нұсқау бойынша бізде мына облысымыздағы 55 сауда нысандары, одан кейін 22 жеке кәсіпкерлік білім беру нысаны. Осы барлық саны 77 нысанға тексеру жұмыстарын жүргізу. Оның бірінші жаңа айтып өткен 55 сауда нысандарын тексеру, өрт қауіпсіздігіне байланысты тексеру жүргізу басталып кетті. Оның қазіргі таңда айтып өтетін болатын болсам 7 нысанға тексеру аяқталды. Тоқталып өтетін болатын болсам бұл. Енді қандай олқылықтар және кемшіліктер кездесті? Негізгі кемшіліктер ол жобалау құжаттамасы жасақталмаған үй жайларда қайта жоспарлау жүргізілмеген. Бір жоспарға жаңағыдай құжаттамасыз жаңағыдай құрылыс ішінде жаңағы немесе басқа нелерді өзгерткен. Ол функционалына кірмейді, бірақ сөрін өзгертілген. Оларға ескерту берілді мен, әлде де қандай да бір жазаға тартылды ма? Айыппұл салынды ма? Әрине, ол жаңағыдай біздің заңнамаларға байланысты сәйкес, ол бірінші жаңағыдай айыппұл немесе ескерту жасалады, уақыт беріледі жаңағыдай оны уақытында жаңағыдай қалыпқа келтіруге. Егер де сол берілген жаңағыдай
мерзімде ол жаңағыдай ешқандай шара қолданбаса, немесе жаңағыдай орнына келтірмелетін болса, онда жаңағыдай одан да басқа жаңа шаралар қолданады. Соттың шешімімен жаңағы несін сол нысандардың жаңа жұмыс істеуіне тоқтатса сайтын жаңағыдай нелер бар. Рахмет, Ақылбек Қосманұлы, шақыртуымызды қабыл алып, бүгінде қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып келіп, бүгін бізді осындай маңызды да құнды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғандарыңызға бізде телекөрермендерімізде дән риза деген үміттеміз. Құдай апатының бетін аулақ қалсын дейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Келер сәрсенбінің сәтінде аман есен кездескенше.